Жерлестеріміз Құдірет Оғаевтар отбасысы ұжымдық иммунитетті қалыптастыруға өз үлесін қосты. Облыстық көпбейінді аурухананың кардиология блок жетекшісі Мақсат Құдірет Оғаев нөмірі 3-ші қалалық емханаға келіп, отбасы мүшелеріне вакцина қойғызды. Облыстық көпбейінді аурухананың кардиологиялық блок жетекшісі Мақсат Құдірет Олаев жұмыс барысында COVID-19-ға шалдыққан науқастармен қатынаста болады. Сондықтан вакцинация басталған кезде алғашқылардың бірі болып екпе алған. Алайда көп балалы отбасының отағасы инфекцияны жақындарына жұқтырып алам ба деп алаңдайды. Өңірге Pfizer вакцинасы жеткізілген соң бірден балаларымен жұбайымен бірге номер 3-ші қалалық емханаға екпе алуға келді. Медицина тұрғысынан білеміз бүгінде. Сен бүгін вакцинация алғанмен, өзің ауырмасаң да инфекцияны ары-бері тасымалдау қаупі бар. Сондықтан жұмыстағы инфекцияны үйге алып келмеу үшін, үйдегі балаларға ойланбау үшін бүгін вакцинация аламыз деп шештік. Қыздары Нұргүл мен Әсел өздері оқып жатқан Абудос Мағамбетов атындағы дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-гимназия оқушыларының арасында алғашқылардың бірі болып Pfizer екпесін алды. Отбасы мүшелері ақылдаса келе қауіпті дерттен сақтанудың амалын таңдады. Біз вакцинация алдық. Негізі ауырмайды. Біз қорққанда жоқпыз. Біз ата-аналарымызбен бірге келдік. Ата-аналарымыз қолдайды. Басында қорқынышты болады, бірақ ол біз үшін, болашақ үшін керек. Естеріңізге сала кетейік, облыста 12 жастан асқан балаларға жүкті әйелдер мен бала емізіп жүрген аналарға екпе қою науқаны басталды. Әзірге өңірге Pfizer вакцинасының 40 мыңнан астам ампуласы жеткізілді. Әсел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.